Qarttarga hurmet. Bugün Qarttar gününe orai Eskelde ауданы Қоңыр ауылында зейнеткерлерге hurmet көрсетілді. Ауыл әкімі құттықтауларын жеткізіп, артынша мерекелік концерт ұйымдастырылды. Қоңыр ауылында 1500-ге жуық тұрғын бар, оның 80-і зейнеткерлер. Аядай ғана ауыл болса да, ауыз біршілікті. Қарттар гүніне орай әкімдік қолдау білдіріп, жастар жағы өнерлерін ортаға салды. Шара шымылдығы мектеп оқушыларының ұсынған мерекелік концертмен басталды. Ауыл жастары құрмет көрсетіп, ән шырқап, би биледі. Тақиялы ауыл қарттары мен ақжаулықты аналар дән риза. Мерекеде марқайып қалдық, дейді ақсақалдар. Бүгін біздің Қоңыр ауылында үлкен бір мереке, қуаныш, той болып жатыр. Үйде отырған үлкен қариялар осында келіп, көңілдері бір жасарып, қуанып жатыр. Көп-көп рахметтерін айтып жатыр. Халқымыз аман болсын, тыныштық болсын. Бүгінгі шарада қуанышы еселенгендердің бірі Нина Ивановна. Ол 9 баланың анасы, 5 шөбіренің әжесі. Мерекелік кеште ауылдың асыл қазынасына алтын алқа тағылды. Құрсағын құрғатпаған әжей алдымен ауыл тұрғындарына алғысын жаудырды. Өте қуаныштымын. Мына Қоңыр ауылдық әкімшілігінің арқасында алтын алқаға ие болып отырмын. Көп-көп рахмет оларға. 9 балам бар. Олардың бәрі өсіп өніп, қазір жан-жақта жүріп атыр. Қарттар күні мен бүткіл қазақстандықтардың қарттарын мерекемен құттықтаймын. Дендері сау болсын, бала-шағасының қызығын көріп, тек қана жақсылықта, аманшылықта жүре берсін. Концерттен соң ауыл қарттарына мешіттің хатымханасында дастархан жайылды. Алдымен өмірден өткен қарттарды еске алып, Құран бағышталды. Толық шақырылған кісіміз 80 адам қартымыз түгел келді. Көңіл күйлері жақсы. Алдағы уақытта да осы іс-шараны жүргізе береміз. Мына өзіміздің осы белсенді азаматтарға көп рахметімді айтқым келеді. Осы іс-шараға көп ауылдастарымыз атсалысып көмектесті. Ақсақалдар алқасының мүшелері көмектесті. Концерт бағдарламаның ішіне өздерінің өнерлерін қойып отыр. Солардың бәріне өзіміздің ауылдастарымызға рахметімді айтамын. Артынша ауыл азаматтары өзара көкпар тартып, ұлттық ойынды насихаттады. Білекті белсенділер құр қол қайтпады. Айта кету керек, қарттарға құрмет көрсету ауылда дәстүрге айналған. Мұндай шара 5 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Ауыл әкімі Арай Елубекұлы алдағы уақытта ауқымын кеңейтіп, кең көлемде атап өту жоспарда, дейді. Шалқар Нұрмұхамбет, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы, Ескелді ауданынан.